Жамбыл облысы Сарысу ауданының әкімі болып Балабек Нарбаев тағайындалды. Нарбаев Балабек Жанбекұлы. 1963 жылы, 90 айының 27-ші жылдызы күні. Жамбыл облысы Жамбыл қаласында туылған. Ұлты қазақ, білімі жоғары. Нұр Отан партиясының мүшесі. Еңбек жолын қарапайым жұмысшыдан бастаған Балабек Жанбекұлы бірнеше мекемелерде басшылық қызметтерді атқарып, 2012 жылдан бастап Тараз қалалық мәслихатының хатшысы қызметіне тағайындалған. Ел мүддесі жолында қызметі үшін 2013 жылы, 90-да ерен еңбегі үшін медалімен, отан алдында қызметі үшін орденімен, Қазақстан Республикасы мәслихаттарының құрметті депутат атағымен марапатталған. Отбасылы 4 баласы бар. Ал бұған дейін Сарысу ауданының әкімі болған Бейбітбек Шындалы ұлы Жайлыбаев басқа қызметке ауысты.